Сақтандырудың жаңа түрі экономика және бюджетті жоспарлау министрлігі жеке тұлғалардың жылжымайтын мүліктерін міндетті түрде сақтандыру туралы заң жобасын даярлап шықты. Енді кез келген 35 шаршы метрлі нысанды сақтандыру міндет болмақ және ол үшін тек мемлекеттік бірыңғай сақтандыру орның қызметін пайдалана аласыз. Мемлекеттің экономикалық саясатында қаржыны шоғырландыру. Бірыңғай зейнетақы қорынан кейін енді біртұтас сақтандыру қорының құрылатыны ел экономикасына оң әсер тигізе қоймас. Үкімет бұл арқылы халықты толық өз бақылауын алып, нарықтық мемлекет екендіктерін мүлдем ұмытқандай дейді мамандар. Кризистің болжамы бар мекен мемлекеттің алдында, болжам отыр мекен деп ойлаймын. Сондықтан мемлекет халықтың қалтасына түсіп, сол расходты халықтың есебінен жауға, бюджетті тесін жауға енді. Соған әрекеттен жатқан сияқты әсер қалдырады. Ерғали Бегімбетов жалпы өзің үшін мүлігіңді сақтандырған жөн деп отыр. Алайда әлеуметтік жағдайдың төмендігінен Қазақстан азаматтары көліктерін ғана сақтандырумен шектеледі. Олар үшін қамсыздандыру үшін ақша төлеу салықтың бір түрі дейді. Менімше бұл аса жақсы идея емес. Пәтерлерді бірыңғай мемлекеттік қор арқылы сақтандыру дегеніңіз. Бұл дегеніңіз монополист болады деген сөз. Алған ақшасын қалай пайдаланып жұмсайтыны да түсініксіз. Бұл Корводоканал сияқты мекемеге айналады. Жаңа заң жобасына сәйкес үйіңіз 31 шаршы метрден көп болса, баспанаңызды сақтандыру, сақтандырмау өз еркіңіз. Ал үкіметтің бұл жаңа бастамасына көпшіліктің пікірі әртүрлі. По дому, в принципе, это на желание, мне кажется, должно быть не обязательным, а чисто же по желанию. Өзім сақтандырған жоқ, өзімді үйім жоқ қазір. Квартирада жүрген қазақтармыз. Бір жылжымайтын мүлігің болса, мысалы, үй сияқты не, көлік, мәселе. Сонда жағдайда сақтандыру компаниясы ертеңінде жаңағыдай бір, енді құдай сақтасын, бір жағдайлар болып жатқан жағдайда, соны көмек көп дейді жағдайда. Жылжымайтын мүлік табиғи апаттардан, оқыс оқиғалардан, төтенше жағдайлардан қамсыздандырылады. Ал ескіріп апатты жағдайда тұрған ағаштан, қамыстан салынған баспаналар мен саяжайларды жаңа заң жобасы сақтандыруға міндеттемейді.